Пандемияда жабылған кәсіпкерлік нысандары көбеймесе азаймады. Тек жылдың басынан бері 14 мыңға жуық бизнес ошағы банкрот болған. Тағы мыңдағаны таратылудың алдында тұр. Тығырықтан шыға алмай кәсіптерін жойған салалар қандай? Әріптесім Мирамгүл Салқынбаева білет. Ол қазір тікелей байланыста. Мирамгүл, ақпаратыңызбен бөліссеңіз. Рахмет, Алия. Статистика әліде өсу мүмкін, өйткені ағымдағы айдың аяғына дейін 5,5 мың компания жабылады деп күтілуде. Сонымен әлемді жаулаған індеттен құрдымға кеткен бизнестің нақты саны 13937. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда бақандай 40%-ға өскен. Оның ішінде ең қатты зардап шеккен сауда, құрылыс, өндіріс секторлары. Тасымалдау және сақтау саласында да 538 компания жойылған. Сұрақсы, бұл кәсібін енді ашқан бизнес иелері алға бір қадам жасамастан жабылып қалған. Көбі әуелі қол астындағы қызметкерлерін ақысыз демалысқа жіберіп, кейін тіптен жойылды. Атамекен кәсіпкерлер палатасына да мұңдарын айтып жүгінгендер қаншама, бірақ олардың барлығына бірдей көмек қолын созуға қауқарымыз жетпейді, дейді ұлттық палата өкілдері. Шілденің 15-і күні хат жолдады, ол жерде бір қатар ұсыныстар енгіздік. Яғни егер де біздің негізгі ойымыз мұндай болды, егер де біз кәсіпкерлерге ашық жобасын енгіздік, егер де кәсіпкерлер өз қызметкерлерін вакцинадан өткізсе, онда неге біз бір сәтте барлық шектеулерді енгізіп отырмыз. Кәсіпкерлердің тағдыры вакцинациялау мерзімі мен эпидахуалға байланысты. Ағымдағы жыл ішінде шағын және орта бизнес үшін жаңа нормативтік құқықтық база әзірленбек. Айта кетейін, алғашқы локдаун кезінде жабылып қалған 430 мың бизнес ошағы жұмыстарын әлі жандандыра алмай отыр. Оның ішіндегі ең көбі мейрамханалар. Жалпы төтенше жағдай кезінде 1 миллионнан аса кәсіпкерлік субъектілерін шығынға батырды. Алия, мендегі ақпарат осы. Рахмет, Мирамгүл. Компаниялардың саны азайғанмен, олардың табысы артқан. Жыл басынан бері шағын және ірі кәсіпорындардың кірісі 23 триллион теңгеге жетті. Енді тарқатып айтсақ. Шағын бизнес жарты жылда 5,3 триллион теңге пайда көрген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 22%-ға артық, ал шағын кәсіпорындардың кірісі 10 триллион теңгеге жуық. Бұл көрсеткіште былтырғыдан әлде қайда жоғары. Ең көп табыс табу және автожөндеу, ғылыми техникалық қызмет пен құрылыс салаларында тіркелген. Ең нашар көрсеткіштер сумен жабдықтау секторында. Орта және ірі компанияларға келетін болсақ, олар 8,6 триллион теңге сомасына өнім сатып қызмет көрсеткен. Өндіріс көлемі бойынша топ 3 салаға тау-кен өнеркәсібі және карьерлерді қазу, өңдеу өнеркәсібі, сондай-ақ көлік және қоймалау саласы кірген. Ал ірі кәсіпорындардан түскен кіріс 12,5 триллион теңгеге тең. Бір жыл бұрынғыға қарағанда 13,4%-ға артық. Шағын және орта бизнес иелерінің табысы артқанына қарамастан, жұмысшыларға жалақы берешегі азаймады. Мәселен, Қостанайда 3 кәсіпорын 100 жұмысшысына жалақысын уақытылы төлемеген. Қарыз 40 миллион теңгеден асады. Жыл басынан бері облыс орталығының 40-қа жуық тұрғыны сотқа шағым түсірген. Олар маңдай тері табан ақысын жылдап ала алмай жүрген. Тексере келгенде компаниялар жұмысшыларды құжатсыз қабылдайтыны анықталды. Еңбек күшін тегін пайдаланбақшы болған құзырлы органдардың араласуынан кейін жалақы толық өтелді. Мысалға, 2019 жылдың бастап ТЭП жеке шаруашылық серіктестігі 4 жұмыскердің алдында еңбекақы төлеу бойынша шаралар қабылданмады. Қарыз 20 миллион теңгеден асты. Прокурордың қадағалау актісімен көрсетілген қарыз толық көлемде өтелді. Өздеріңіз байқағандай, жалақы мәселесі тек құзырлы органдардың араласуынан соң ғана оң шешіледі. Соған қарамастан елімізде маңдай термен тапқан жалақысын ала алмай жүрген жұмысшылардың қатары азаяр емес. Өткен айда жұмыс істеп тұрған және банкрот деп жарияланған мекемелерден ақысын алмаған 11 мыңға жуық азаматтың бары анықталды. Жалпы 500-ге тарта кәсіпорын басшысы қол астындағыларға 1,936,000,000 теңгедей қарыз. Абырой болғанда 9 мыңдай жұмыскердің 1 миллиард теңгесі еңбек дауы оннан кейін қолдарына тиді. Ал мекемелерге орындалуы міндетті 517 нұсқама беріліп, 59 миллион теңгедей айыппұл салынады. Жалақы алмай жүрген жұмысшылардың құқықтары қалай қорғалған? Біз дәл осы сұрақты бізбен Skype арқылы байланысқа шығып тұрған Нұрлан Өтешевке қоямыз. Сәлеметсіз бе? Армысыз.
жалпы өзіңіз білесіз, осы індет басталғалы жалақысын ала алмай қиналып жүрген азаматтардың саны көбейді. Сіздерде нақты статистика бар ма? Иә, әрине, мына кәсіподақтар федерация жүйелі түрде осы жалақысын уақытымен төленбей жатқан біздің кәсіподақтар мүшелерінің санын және жалпы сомасын өзінің назарында ұстап жатады. Және де осы мәселені жүйелі түрде әр ай сайын, не әр үш ай сайын үш жақты аумақтық комиссиясының отырысына қарастырып нақты шешімдерді қабылдайды. Мысалға келтірсек, бірінші шілдеге жалпы республика бойы 823 миллион қарыз болып жатса, оның ішінде 510 миллион теңге тек қана мына банкротқа не реабилитация процедураларына өткен мекемелерден шығып жатқан. Және де сол 823 миллион теңге жалпы мына республика бойы 1448 адамға, яғни жұмыскерлерге қарыз болып отыр. Және де ол жалпы 67 мекемені құрайды. Сол 60 мекеменің ішінде 50 мекемесі сол банкротпен не реабилитацияда, реабилитацияның астында болып жатқан мекеме. Өте жақсы. Енді дәл қазір бізді көріп отырған көрермендеріміз болса, жалақысын ала алмай жүргендерге қандай кеңес бересіз? Алғашқы қадам қандай болу керек? Қайда бару керек? Кімге хабарласу қажет? Сұрағыңыз өте жөн. Ең біріншіден мына кәсіподақ ұйымына өздеріңіздің мұңызды жеткізу керексіздер. Және де кәсіподақ ұйымы жоқ болып жатқан жағдайда біздің әр облысымыздағы аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің офисіне бар, сол офисте өздеріңіздің арыздарыңызды жеткізу қажетсіз. Және де содан кейін осы бүкіл арыздар түскеннен кейін біздің облыстағы өкілдеріміз оны міндетті түрде аумақтық үш жақты комиссиясының отырысына шығарып, нақты шешімді қабылдағаннан кейін сіздерге оны жеткізе алады. Енді өзіңіз байқап отырсаңыз, мына басы дауға қалған азаматтардың көбісі келісім шартсыз жұмыс істеп жүрген адамдар, иә, қара жұмысқа жегілгендер. Бұлар өзара келісіп, ауызша келісімдермен бүгін мына жұмысты бітіресің, ертең саған осынша ақша беремін дейді де жаңа алдап кетіп жатады. Осындай жағдайда не істеу қажет? Құжат жоқ екі арада. Ең біріншіден, ең бастымен осы еңбек келісімге, еңбек шартқа қол қою қажет, міндетті түрде. Неге десеңіздер, ол ертең өздеріңіздің құқықтарыңызды қорғайтын құжат. Ең басты, басынан бастап дұрыс істеу керек. Олай болмай қалса, ертең бүгін ғана маған Павлодар облысынан хабарласып жатыр, тікелей шығып, не істейміз? Бізге 500 мың теңге екі адамға төлемей қалды. Біз мына жұмысты атқарып шықтық, бірақ та ақшаны әлі күнге шейін бізге алдап, ертең деп бермей отыр бір айдан астам. Осындай жағдайда ең біріншіден мына куәгерлердің өздерінің нақты сіздерді мына жұмыста көргенін, ертең мына олар сотта не басқа құзыретті органдарда сол өздерін көрген айта алса, осындай да мына куәгерлердің айтқанының арқасында да сот шешім қабылдай алады. Бірақ та біздің мына практикамызда болып жатқан практикамызға айналсақ, ол жақта өте бір мына оң жағынан жұмыскердің жағына шешілген шешімдері өте аз деп айтуға болады. Сондықтан ең бастысы әр өз еңбегімен, әр өз термен пайданы тауып жатқан азаматтарға ең басты кеңес ол келісімге міндетті түрде, ресми түрде қол қоюларыңыз қажет деген кеңесім.
Көп рахмет, Нұрлан Мырза, бізбен байланысқа шыққаныңыз үшін. Бізбен сұхбаттасқан Кәсіподақтар Федерациясы төрағасының орынбасары болатын. Жақсы, сау болыңыз.